ассалаумағалейкум назарларыңызда аптатынсы бағдарламаса. бағдарламасы қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төрағасы бас мүфті ержан қажы жылы қазақстандықтарды қасиетті мәуліт мерекесімен құттықтап ақ тілегін арнады мәуліт айында алланы мадақтап пайғамбарға салауат айтып өзгелерге жақсылық жасаудың сауабы теңдессіз құран оқып алла елшісінің өмірі мен өнегесі кітап оқудың да мұсылманға берері мол алла тағала елімізге жерімізге берекетін жаудырып қалқымыздың кейін пейілі мен ізгі ниетіне сай бірлігімізге сызат түсірмей жақсылығын нәсіп еткей тәуелсіздігіміздің тұғыры биік мемлекетіміздің мерейі үстем еліміздің егемендігі баянды болғай деді бас мүфтей ержан Қажымалға жұла. елордамыз астанада ардақты пайғамбарымыз Мухаммед саллаллаху алейхи вассаламның туылған айына орай мәуліт мерекесі болып өтті ислам әлеміндегі айтулы орны бар мереке қазақстан мұсылмандары діни басқармасының ұйымдастыруымен қазақстан орталық концерт салында өтті рухани кешке қала тұрғындары белгілі қоғам қайраткерлері сондай ақ мұсылман елдерінің елшілері де қатысты кеш барысында адамзаттың асылы болған пайғамбарымыз мұхаммед Салаллаху алейхи уассаламға деген халықтың ыстық ықыласы көрініп тұрды кеш соңында мәуліт жыры оқылып алланың ардақты елшісіне арналып салауат айтылды естеріңізге салсақ қазақстан мұсылмандары діни басқармасының жанынан құрылған хикмет телерадио студиясы сәуір айында қазақ хандығының 550 жылдығына орай деректі фильмдер байқауын жариялаған болатын салтанатты кеш барысында қалжын Ақын жайында жасалған тарихи фильм басты жүлдеге лайық деп танылып 1 миллион теңге сертификаты табыс етілді жалпы өзіңіз білесіздер дін мен дәстүр аясында өткізіліп жатқан бұл іс шара бұл мәуліт мерекесі барлық қазақстанда барлық ә... ауылдарда аудандарда облыс орталықтарында да құдай қаласа өткізіліп жатыр ә... мақсатымыз осы пайғамбарымыздың өмірінен жастарымыз ғибірат алсын өнеге үлгі алсын деген ә... ниетпенен осы бүгінгі кешті үйімдастырып жатырмыз астанада бас мүфти ержан Қажа, Малға төрағалығымен қазақстан мұсылмандары діни басқармасының екі жылда атқарылған іс шараларын қорытындылау мәжілісі өтті басқосу аймақтардағы облыстағы бас, бас имамдардың мен өтті қазақстан мұсылмандары діни басқармасының діни білім және ғылым бөлімінің меңгерушісі бақтыбай Бесенбаев республика бойынша 751 мешітте сауат ашу курстары жұмыс істеп жатқанын мәлімдеді оның айтуынша 2015 жылы осы сауат ашу курстарында 45456 адам ислам құндылықтарын үйренді балаларға арналған жазғы курстарда 12152 оқушы имамдардың тәлімдік дәрісін тыңдап араб тілінен аташты. алла нәсіп етсе болашақта біз осы жұмыстымызды әрғарай жалғастыра береміз және біздің көптеген азаматтарымыз таза өзіміздің дәстүрлі тарихи діни мектебіміздің рөлін нақтылап түсінетін болады деп ойлаймын ордада қазақстан мұсылмандары діни басқармасы ғоламалар кеңесінің оныншы отырысы болып өтті кеңес отырысына қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төраға орынбасары наиыф мүфти әзірет сұлтан мешітінің бас имамы серікбай қажы сатыбалдыұлы төрағалық етті бірқатар маңызды жұмыстар талқыланып түйткілді мәселелердің түйіні тарқатылды бүгінгі күнде шариғи үкімі қажет болып жүрген жайттарға пәтуа шығарылды келер жылы талқыланатын пәтуалар тақырыбы бекітіліп жоспарлар түзілді отырыс соңында ғоламалар кеңесінің мүшесі мұхан исаханның тарихшы рашид оразовпен бірлесе шығарған хан қазасы алашымның азасатта, тұсау кесер өтті әзірет сұлтан мешітінде қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төрағасы бас мүфти ержан Қаша, малға малғажыұлының төрағалығымен республикалық ақпараттық насихат тобының қорытынды жиналысы өтті жыл бойы еліміздің барлық өңірлеріне халықтың діни сауаттылығын арттыру жолында білікті мамандар қызмет етті еліміздің дін саласындағы 30 білікті маманнан құралған алты топ еліміздің барлық өңірлерінде кездесу өткізді жүз жиырма жанды қамтыған уағыз жұмыстарын жүргізді өңірлердегі діни ахуалды көзімен көріп қайтқан республикалық ақпарат насихат тобы мүшелері ұсыныстарын жиналыста талқылады келер жылға да келелі жоспарлар түзілді жиын соңында қазақстан мұсылмандары діни басқармасынан жарық көрген дін насихат кітабының тұсау кесер өтті әзірет сұлтан мешітінің әйел шәкірттері арасында білім сайысы болып өтті сайысқа әзірет сұлтан мешітінің ұстаздарынан дәріс алатын 208 шәкірт арасынан 60 үміткер қатысып ақида саласы бойынша даярланған тез сұрақтарына жауап берді берілген тапсырмалар бойынша жоғары ұпай жинаған бес қатысушы белгіленген ережеге сәйкес ақтық сайысқа жолдамалды. жүзден жүрік шығып діни сауаттылықтарын танытқан бес үміткерге де жүлделі сыйлықтар табысталады бүгінгі күні иордания республикасында 400-ге жуық мешіт күн қуатымен жұмыс істейді сонымен қатар болашақта тағы жүздеген мешітте күн қуатын пайдалану құрылғылары орнатылады деп жоспарланған иордания әлем бойынша жыл ішінде күн қуатын пайдалану көрсеткішімен көш бастап отырған ел сондай ақ 2020 жылға дейін елдің жалпы энергия қазынасының 10 пайызға дейінгі бөлігін осы қуат түрімен толықтыруды көздеп отыр ел жаңалықтарымен жалғастырамыз қарағандылық ғалымдар жаңа рентген қондырғысын ойлап тапты бұл туралы 24 кезет қабарлады. хабарлады заманауи аппараттың өзіндік ерекшелігі бар оны қолдану кезінде рентген сәулесін көруге болады екен яғни сәулені тек қажет жерге қарай бағыттауға болады деген сөз ғалымдардың айтуынша жаңа қондырғыны медицина биология өндіріспен қатар зергерлік салада да қолдануға болады бағасы да баламалы аппараттан арзан құралды ойлап тапқан қарағандылық ғалымдар авторлық құқықтарын патенттеп алды енді оны қолданысқа енгізу үшін технологияларды коммерциализациялау орталығы грант бөліп отыр тың жобаны қазақстандық және қалқаралық нарыққа шығару жолдарда да жан жақты қаралып жатыр астанада қазақстан мұслымандары діни басқармасының ұйытқы болуымен жастар ел болашағы атты республикалық жастар конференциясы өтті оған жас отан жастар саясаты еліміздің мәдениет және спорт министрлігі өкілдігі және бірнеше өңірдің белсенді жастары қатысты алқалы жиында еліміздің болашағы жайында келелі мәселелер талқыланып меморандумға қол қойылды соңғы жылдары теріс бағыттағы діни ұйымдардың жетегіне еретіндердің саны азайып келеді тіпті жатағымдардың ұқпалында болған жүздеген азамат биыл адасқандарын түсініп дәстүрлі дүнге қайта оралған сондай ақ жиында жастар аразындағы ланкестік пен экстремизмнің алдын алуға байланысты тағы бірнеше мәселелер қозғалды аптаның басты оқиғалары осылар қашанда жағымды жаңалықтармен бірге жүздесейік ағайын